Осы екі күн болды ма естігенімізге. Енді әр нәрсен қайыр болады дейді ғой. Қайыр бұйырса иншалла. Қайырлысы болсын деп тілейміз. Неге болса дайынбыз жекпе-жекке. Дайындалдық қой енді осы уақытқа дейін. Жаңағы кіммен? Сапенике Стивен Уордпен шығамыз деп. Енді ол болсын, басқасы болсын. Любойына дайынбыз иншалла. Иә, кезінде за титул чемпион мира бокс ескен жігіт екен. Кейін қойып кеткен бокс біраз уақытқа дейін. Қайтадан бастап осы крузерге шығып отыр. Кезінде 76-ға ма 79-ға ма бокс ескен жігіт екен. Әрбір жекпе-жекке полный дейін даласың ғой, как положен. Кім болсын дейсің. Иә, кім болсын. Ой, енді ой, мына Славиге ұрып тастайын бір екі раунд деген ондай жоқ қой. Бұл профессионал болғаннан кейін қолға өте жұқа бұл жерде. Сондықтан әрбір бір соққы шешіп кетуі мүмкін. Коуч, іштей ме? Размек істей берем. Давай, Саша. Ага. Алла шүкір, жақсы бәрі. Ойда салмақтар реттеліп қалды. 2-3 күн қалды, құдай қаласа. Басқасын бәсекешілік. Иә. Оны саралап көрдің ба? Иә, әрине. Көресің де қалай жұмыс жасайды, қай жерде минус бар, соның бәрін қарап залға келіп соған атаулықты жасап жүр. Оның қалай бағдарларын бақтың ба? Қарадым, иә. Алдыңғы бақ ойынын көп ұрады екен корон, сол деп ойлаймын. Оған қарсы сол кезде рингте көрсетеміз, құдай қаласа. Бір мезгіл көпсіз салмақ қалдым. Сонымен салмаққа жұмыс істейді уақыт жақындаған кезде. Ал оған дейін басқаша жұмыстар, жылдамдыққа деген сияқты. Ой, жақындап қалған кезде. Ең мықты бабымдағы пигімді. Бұйырса мынау жекпе-жектен кейін 10 наурызда Германияда турнир болады. Өте жаңағы үлкен турнирлардың бірі, әлемде барлығы біледі. Сол турнирларға Кубок Химиков дейді. Қазір атауы басқаша, қателеспесем. Мало чемпионат мира дейді ғой енді. Сол турнирге бұйырса өнер көрсетем жарыстан кейін. Өйткені кәсіпқой боксмен, бірақ әуесқой боксты ұмытпау керек. Ол жақта 3 раунд, 3 минуттан асығып жүріп, жаңа 10 раунд уақытым бар деген жоқ. Тез-тез 3 раундтың ішінде не жаңағы барыңды салып көрсетіп. Не, бар қабілетіңді көрсетіп үлгеру керексің. Сегодняшний день, это карт 27-го, думаю, один из зрелищных карт, думаю, за последнее время. Но была как бы проблема мейн-эвент, ко-мейн-эвент, да, с самого начала. Там должен был Жанибек Алимханулло выступить, к сожалению, травмой там не выступил. Біздің салада бұндай жағдайлар өте көп болады. Бұндай мен өз жеке басым біраз кездескен бұндай жағдайлармен. Ондай моменттерден шығатын кезінде болады, шыға алмайтын да кез болады. Аллаға шүкір осы жолы Қамшыбектің жекпе-жегінде ондай моменттен әйтеуір Алла жеңілдігін беріп шықты. Қазір енді украиналық қарсыласы Сервер Омурлаев. Өте тәжірибелі қарсылас, әлем чемпион атағына таласқан. Біраз жыл перерывтары бар, бірақ соған қарамастан қазір тағы бір жекпе-жек бірінші раундта нокаутпен жеңіп, қазір Қамшыбекке қарсылас болып келатыр. Қамшыбек үшін енді маңызды жекпе-жектердің бірі, карьерасындағы алғашқы титульный жекпе-жек. Сәттілік тілейміз бұйырса. Ну, с Қамшыбеком такая же ситуация, там последний день-два, да, пришлось искать оппонента уже, как бы не было варианта выбора даже, да, там были там, ну, что можно было на рынке, было что готово. К тому же Нуртасу Ашбенову там Смирновым нелегкий бой будет. Нуртасу придется показать, на что он способен. Ко-мейн-эвентте бізде қазір Қазақстандағы белді боксшылардың бірі Нұртас Ашбенов. Нұртас та қазір өте тәжірибелі боксшылардың бірі, 10 жекпе-жек өткізді. Қазір Алла қаласа Нұртас та белбеуге таласады титульный бой. Қарсыласы Евгений Смирнов, ресейлік боксшы. Өте мықты боксшы. Бұл жерде енді мүмкіндіктер дейді ғой, шанстар 50-50 екі боксшының. Былай айтқанда енді риск бар бұл жекпе-жекте.
сондықтан Нұртасқа сәттілік тілейміз. Бұл жекпе-жектен өтсек, ары қарай одан да үлкен жекпе-жекке барамыз. Адамы нық, ең басты мақсаты бар. Сондықтан ондай жігіттермен жұмыс жасауға әрқашанда біздер қуана-қуана атсалысамыз. Первый очередь Хамшибек готовился к этому бою. В хорошей форме. Но сегодняшний день, ну, для меня, как бы, самый интересный, наверное, бои, это, наверное, вот ESPN карт. Для ESPN интересно сегодняшний день казахстанский рынок. Ну, дает же трансляцию, платит же за трансляцию.